Австралияның оңтүстігінде бір сағатта жауын шашының екі айлық нормасы түсті. Сөйтіп дауыл мен нөсер соңы алапат тасқынға ұласқан. Аймақтағы Гелонд қаласының тұрғындары мұндай құбылыстың соңғы 100 жылда болмағанын айтады. Дүлей дауыл шаһардағы ғимараттарды қиратып, көліктерді төңкеріп тастаған. Бұдан басқа көшелерді де су шайып кеткен. Құтқарушылар 18 адамды қирандылар арасынан алып шықты. 1400-ден астам ғимарат жарықсыз қалыпты.